Саламатсыздар ма? Мен Құдайберген Айгерім Ерланқызы Алматы қаласы жоғары медициналық колледждің 3-ші сынып мұғалімімін. Бүгін сіздермен тыныс алу жүйесінің пальпация, перкуссиясы және аускультациясы тақырыптарын қозғайтын боламыз. Ең бірінші біз кеуде клеткасын қарап тексеру және тыныс алу жүйесінің пальпациясынан бастаймыз. Жалпы кеуде клеткасын қарап тексерген кезде нормостеникалық тип бар жоқ па, соны қарап бағалаймыз. Кеуде клеткасында қосымша түзілістер бар ма, және кеуде клеткасының түсін қарап тексеретін боламыз. Жалпы тыныс алу жүйесінің пальпациясында біз 3 параметрді анықтайтын боламыз. Ол ауру сезімі бар жоқ екенін, дауыс дірілін және де кеуде серпімділігін. Ең бірінші ауырсыну сезімі бар ма жоқ па, оны қалай бағалаймыз? Ең бірінші біз науқастың оң жағынан немесе алдынан келеміз және де бұғана үстінен бастап екі жаққа бірдей ойықтарға пальпация жасайтын боламыз. Яғни ауыр сезімі бар ма жоқ па? Міндетті түрде пациентімізге ауыр сезімі бар жоқ болатын болса, бізге ескертуін және де міндетті түрде көзбе-көз байланыс орнатамыз, яғни пациентіміздің мимикасына қарап тұратын боламыз. Қабырға аралықтарында ауыр сезімі бар ма жоқ па? Пальпациялап шығамыз, екі жақтан бірдей. Одан кейін пациентке қолын жоғары көтеруін сұраймыз. Сөйтіп қолтық алдыңғы сызығы бойынша қабырға аралықтарға пальпация жасайтын боламыз. Одан кейін біз пациентімізге теріс бұрылуын өтеміз. Пациент өз-өзін құшақтау керек немесе қолын алдыға қарай айқастыру керек. Бұның мақсаты кеуде клеткасының ашылуы, яғни жауырын аралықтары ашылып, өкпеге достықтың жақсы болу керек. Дәл солай ауру сезімдері бар ма жоқ па? Жауырынның аралығы, жауырынның асты және де жауырын қырынан тексереміз. Келесі кеуде серпімділігі. Кеуде серпімділігін анықтау үшін біз қолымызды ең бірінші қолымыздың алақан негізді семсер тәрізді өстіндінің маңайына, екіншісін жауырын аралықтарына қоямыз да кеуде клеткасын ішке қарай батырамыз. Шамамен 2-3 см ішке қарай кіру керек. Нормада кеуде клеткасы 2-3 секундта 2-3 см-ге ішке кіргеннен соң қайта қалпына келу керек болады. Бұл кеуде серпімділігін көрсетеді. Дәл солай пациентке қолын жоғары көтеруді өтініп, екі жағынан бүйірінен кеуде клеткасын қысамыз. Дәл солай кеуде клеткасы қайта қалпына келу керек. Және де ең соңғы анықтайтынымыз ол дауыс дірілі. Дауыс дірілін анықтау үшін біз пациентке құрамында R деген әрпі бар сөздерді айтуын сұраймыз. Мысалы 44, тракта немесе 33 деген сияқты. Салыстырмалы түрде біз әр қолымызды пальпацияға қойған сайын науқасы міндетті түрде бізге сол 44 немесе 33 деген сөздерді айтып отыруын қадағалау керекпіз. Мысалға науқас 44 деп айтатын болса, екі жақтан бірдей вибрацияның шығуын бағалаймыз. Міндетті түрде науқас қолын көтереді, бүйір аймақтан да жалғастырамыз. Пациент артқа қарайды, міндетті түрде дауыс дірілінің екі жақты бірдей ме, бірдей емес па, соны тексереміз. Жалпы дауыс дірілінің анықтау мақсаты бізде науқаста егер кеуде клеткасында сұйықтық болатын болмаса, немесе ауа сияқты, немесе өкпе клеткасының тығыздануы болатын болса, дауыс дірілінің әлсіреуін немесе күшеюін байқай аламыз. Келесі көрсететін дауды ол өкпе немесе кеуде клеткасының перкуссиясы. Перкуссия қағып тексеру әдісі екенін білеміз, яғни дыбысқа ориентир жасаймыз. Ол үшін біз пациенттің алдына тұрамыз, одан кейін қолымызды екі жаққа бірдей қойып жасаймыз. Жалпы перкуссияның екі түрі бар, салыстырмалы және де топографиялық. Біз бірінші салыстырмалы перкуссиядан бастаймыз, яғни өкпе бізде жұп ағза болғандықтан екі өкпенің дыбыстарын бір-бірімен міндетті түрде салыстырамыз. Ол үшін біз плесиметр саусағымызды қоямыз, бұғана үстіне міндетті түрде бұғана ортаңғы сызығы деңгейімен жасаймыз. Одан кейін балғашық саусағымызбен екі рет қағып тексереміз. Міндетті түрде салыстырмалы түрде жасаймыз. Келесі бұғананың өзі, бұғана ортаңғы сызығы бойымен. Қабырға аралықтары. Үшінші қабырға аралықтан соң сол жақ бойында өкпе перкуссиясын тоқтатамыз, себебі ары қарай жүректің дыбысы шығады, яғни біз ары қарай салыстырмалы перкуссияны жасай алмаймыз. Бірақ бізде оң жақта перкуссиямыз ары қарай жалғасады. Қабырға аралықтар, 4-ші қабырға аралық, 5-ші қабырға аралық. Одан кейін науқас міндетті түрде қолын көтеру керек. Қолтық астында, жалпы қолтық астында жасаған кезде 3 сызықтың бойымен жасасақ болады. Қолтық алдыңғы, қолтық ортаңғы және қолтық артқы. Ол кезде 6-ші, 7-ші және де 8-ші қабырға аралықтарға дейін жасаймыз.
Науқасқа қолын көтеруін сұраймыз, қолымызды қиғаштап қоямыз. Бұл бізде қабырғалардың анатомиялық ерекшелігіне байланысты. Міндетті түрде науқас алдыға қарайды, өз-өзін құшақтайды немесе қолын айқастырады, ол жауырын аралықтары ашылып, біз өкпеге жақсы қол жеткізуіміздің мақсатында. Қабырғаның үстінен бастаймыз. Одан кейін қабырға жауырын аралықтарына жасаймыз. Жауырынның асты және де жауырынның қыры. Жалпы біз кеуде қуысына, яғни өкпенің перкуссиясын жасаған кезде нормада естілетін дыбыс ашық өкпелік дыбыс деп аталу керек. Одан өзге дыбыстың барлығы патологиялық дыбысқа саналады. Дәл алдыңғы пальпациядағыдай кеуде қуысында сұйықтық бар болатын болса, ірің немесе ауа бар болатын болса, пневмоторакс немесе өкпе тінінің тығыздалуы сияқты өзгерістер болатын болса, немесе кез келген тыныс алу жүйесіндегі өкпенің патологиялық процестері болып жатқан жағдайда біздің тексеру әдісімізде қалыптыдан өзге патологиялық дыбыстар шығатын болады. Соңғы өкпені тексеру әдісі ол бізде өкпе аускультациясы, яғни фонендоскоптың немесе стетоскоптың көмегімен тыңдап тексеру әдісі болып табылады. Алдыңғы перкуссиядағыдай, пальпациядағыдай өкпенің жұп ағза екенін ескере отырып, салыстырмалы түрде аускультация жасаймыз, яғни фонендоскоптың көмегімен тыңдап тексереміз. Науқасқа берілетін команда терең дем алу. Бұл жағдайда, егер науқас жиі терең дем алатын болса, науқастың бас айналып кетуі мүмкін екенін ескереміз. Сол үшін науқасқа егер бас айналып жатқанда, көз қарауытып жататын болса, бізге ескертуін сұраймыз. Мүмкіндік болса, кейбір жағдайда екінші қолымызбен науқастың артынан көмек беріп демеп тұруымызға болады. Ең бірінші біз фонендоскопымызды киеміз, жылытамыз міндетті түрде. Науқасқа терең дем алуын өтінеміз. Міндетті түрде салыстырмалы түрде екі жағынан әр бізде тексеріп жатқан, яғни аускультация процесі науқастың кем дегенде 2 рет терең дем алумен жүру керек. Қабырға аралықтарды жалғастырамыз. Дәл алдыңғы перкуссиядағыдай сол жақта 3-ші қабырға аралықпен аяқтаймыз. Оң жақта бұғана ортаңғы сызығының бойымен жалғастырамыз. Одан кейін науқасқа қолын көтеруді сұрап, бүйір пальпация жасаймыз. Яғни терең дем алады, екінші қолымызбен демеп тұрамыз. Фонендоскопты қабырға аралықтарға дұрыс қоямыз, қабырғаға емес. Алдыңғы тексерістердегідей науқас артынан пальпация жасаған кезде міндетті түрде өз-өзін құшақтайды, немесе қолын алдыға айқастырады. Оның мақсаты жауырын ашылып, өкпеге қол жетімділіктің жақсы болу екенін ұқты. Артқы аускультация жасаған кезде де жауырынның жоғары жағынан бастаймыз, пациент міндетті түрде терең дем алады. Әр аускультация нүктесінде науқас кем дегенде 2 рет терең дем алу керек. Одан кейін жауырынның үстіне емес, жауырынның аралықтарына салыстырмалы түрде аускультация жасаймыз. Жауырын асты және де жауырынның ұшы немесе жауырынның қыры деп аталатын бөліктен, анатомиялық бөліктен аускультация жасаймыз. Аускультация кезде қалыптыда біз везикулярлы дыбыс есту керекпіз. Везикулярлы дыбыстан өзге дыбыстың барлығы патологиялық дыбыс болып табылады. Ол көбінесе ең жиі кездесіп жататын тыныс алу жүйелерінің қабыну аурулары, мысалға бронхит, пневмония, бронхиальды астма, немесе өкпенің созылмалы обструкциялық аурулары деген сияқты патологияларда везикулярлы дыбыстың немесе қатаң болып кету, немесе сырылдардың бірнеше түрлері бар, соларды естуіміз мүмкін. Осымен біздің тыныс алу жүйесіне арнап түсірілген пальпация, перкуссия және аускультация дағдылары аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет.